Тәуелсіз елімізде мемлекеттік биліктің бір тармағы болып, ата заңмен айқындалған жоғары заң шығару органының, яғни парламенттің қалыптасқанына биыл 22 жыл толады. Сол жылдар аралығында парламент қабырғасында белгілі қоғам қайраткерлері, ұлт жанашырлары, қоғамдағы түрлі саланың жетекші тұлғалары қызмет етіп келеді. Заң түзелмей, заман түзелмейді. Қазақстанның құқықтық мемлекет болу жолында бұған дейінгі 5 шақырылым депутаттарының да атқарған жұмысы, көтерген жүгі ауқымды. Бұрынғы депутаттар қазір қай салада, немен айналысып жүр? Парламент тынысы хабарының бүгінгі бағдарламасында осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Парламент қашанда ақпараттың назарында тұратындықтан халық сенімін арқалаған қалаулылар да халықтың көзінен таса қалмайды. Ал жекелеген тұлғалар болмаса, мандаттық өкілеттігі аяқталған экс-депутаттар көбіне елдің назарынан шет қалып жатады. Алайда тәжірибесі толысқан, білім-білігі мол азаматтар қай уақытта да халықтың қамында жүреді. Кезінде заң шығаруға атсалысқандар сол заңның жүзеге асуын да бақылап, түрлі қоғамдық жиындар мен басқосуларда халықтың көкейіндегісін қозғап, елдік мүддеге қызмет етуден айныған емес. Әрине, бір емес бірнеше ойда қалатын істеген істеріміз бар. Әрине, әр ісіміздің өзінің маңызды болды деп есептейміз. Енді біріншіден істеген ісімізге ол өзіміздің халқымыз бағасын береді. Бүгін мынау өзіміз бүгін істеп жүрген жұмыстарымызда сол заңдар қалай істелініп жатыр, практикада қалай іске асып жатырғанын біз көріп жатырмыз қазір. Мынау қазіргі мынау мен қоғамдық жұмыс, мынау Алматы қаласының қоғамдық кеңесінің мүшесімін. Бұл заңда өзім тікелей қатысқам. Сол заңға сәйкес пе, сәйкес емес пе, мен бүгін өзіміз тікелей көріп жатырмыз. Қоғамға керек заң екені бүгін мәлім. Себебі мынау қалалықтар, бүкіл қаланың азаматтары, алматылықтар бәрі қоғамдық кеңесінің жұмысына ризашылығын білдіріп жатыр. Себебі біз күрделі мәселелерді көтеріп жатырмыз бүгін қаладағы проблемалардың бәрін. Парламенттің алғашқы шақырылымында болған депутаттардың бір шамасы одан кейінгі уақытта да қоғамның жетекші рөлінде, халықтың қызметінде келеді. Тәуелсіз мемлекетте тайдай басқан әрбір саланың аяқтан тұруына, аршындап дамуына бұл азаматтардың қосып келе жатқан үлес көмегі ерекше. Мысалы, Тоқтарауға келіп, бүгінде бірнеше оқу орындарының және Қазақстан темір жолының басқарушылар кеңесінде мүше болып жұмыс істейді. Өте мықты азамат, халықшыл азамат. Мысалы, Рахмет Мұқашев деген заңгеріміз комитеттің төрағасы болған, қазір Конституциялық кеңестің мүшесі болып кірді жақында. Қабыл Саят Әбішев деген заңгеріміз болды. 94 жылда бірге болдық ол кісімен. Кейін ол президенттің өкілдігінде жұмыс істеді. Қазір ол бас прокуратураның аға кеңесшісі болып жұмыс істейді бас прокурордың. Шын мәнінде орында отырған азамат. Әлемдік үрдістерден қалып қоймай, қоғам мен мемлекеттің дамуына серпін беретін алтын тұғыр бұл ғылым саласы. Қашанда осы бағыттан айнымай, бұл салаға бар қажыр қайратын арнап келе жатқан Камал Бурханов ағамыз депутаттықтан босағаннан кейінде шәкірттер тәрбиелеп, көрген білгенін кітап қып түйіндеп келеді. Қазір тағы да кітап жазып отырмын. Енді күзге қарай пісіремін деп отырмын. Ол Қазақстандағы ислам тарихы, теориясы, қазір жаңадан қазіргі тенденциялар. Еуразия университетке барып бір лекция оқимын. Сондай жұмыстар, біз енді ғалым адам болғаннан кейін, профессор болғаннан кейін жұмысымыз жеткілікті. Қай жерде жүрмесем де мен еш уақытта білім саласынан қол үзген адам емеспін. Президент әкімшілігінде жүргенде де жарты сабағымды Еуразия университетте сабақ беріп жүрдім. Парламентте жүргенде де кітаптарымды жазып, әр жерде лекция оқып жүрген адаммын. Сондықтан ол саяси жұмыстан кеткеннен кейін мен өзімнің ғылым саласында жалғастырып жатырмын. Кезінде ұлттық мәселелерді өткір көтеріп, елді түрлі қауіптен сақтандырып, парламентте ой пікірлерін ашық айтқан белгілі қоғам қайраткері, философия ғылымының докторы Амангелді Айтал ағамыз да қазір Ақтөбе мемлекеттік университетінде шәкірт тәрбиелеп, білгенін жастарға үйретіп келеді. Ешкімге ұқсамайтын болмысы мен елдің есінде сақталып қалған Ирак Елекеев мырза да депутаттықтан кейін журналистика саласына ойысқанын көзі қарақты көпшілік жақсы біледі. Мен биліктің үш тармағында жұмыс істедім. Сот жүйесінде, атқарушы органда, заң шығарушы парламентте. Енді міне 4-ші билікке келдім. Бірнеше жылдар бұрын журналист болуды армандайтынмын.
сол арманым да орындалды депті экс-депутат бір сұхбатында. Данышпандан шыққан сөз талаптыға болса кездейді Абай атамыз. Жазушы ұстаз Мырзагелді Кемел бүгінде студент жастар арасында мемлекеттік басқару, экономика пәнінен дәріс беріп, руханият тұрғысында көптеген еңбектерін жинақтап, кітап қылып шығарып келеді. Өзімнің қалауым бойынша парламенттің мәжілістің аппаратында заңгер болып жұмыс істедім. Кейін сенаттың аппаратында бөлім меңгерушісінің орынбасары болып жұмыс істедім. Бұл өзім менің жаным қалауы, денсаулығымның, көңіл-күйімнің ережесі болды. 8 жыл мемлекеттік басқару академиясында сабақ бердім. Негізгі мамандығым экономист болғанменен сол мемлекеттік басқару пәніне алып кеткенім сол бүгінде сол мемлекеттік басқару пәніне пәні бойынша дәрістер беремін. Кешегі депутат ретінде бүгінгі күніме ризамын. Парламент қабырғасы кез келген депутат үшін үлкен мектеп. Бұл жерде жиған білім, алған тәжірибе қоғамның кез келген саласындағы мәселелерді қозғауға, оның шешімін табуға көмекке келетіні анық. Үлкен мәселе себебі мына автобус парклері Алматыдағы бағаны оңай карточкамен и мына наличный ақшамен төлегенде соның автобусқа кірсең 150 теңге төлейсің, авто карточкаң жоқ болса, а карточканы 80 теңгеден аласың деген сондай ұсыныс беріп жатыр. Соны біз енді мына қоғамдық кеңесте талқылап, өз пікірлерімізді білдіріп жатырмыз. Қай механизм, қандай методикамен алынған? Себебі мына Алматы қаласындағы қарапайым халық автобусын жүреді. Соларға қиын болмай ма? Автобус парклары әрине сол қаражат, ертең сол автобустар жақсарту, соларға енді ертең сол автобусын жүрген адамдарға жеңілдік жасап, кондиционер істеп, комфорт болып ететін болса, ол басқа жөн. Ал ол сол қалпында қалып, сол қаланың бәрі түтіндетіп, сол ақшаны қалтасына салып жүрсе, ол енді дұрыс емес, соған біз талқылап жатырмыз. Қазақ елінің тәуелсіздікке жету жолы түрлі бұралаңдарға, үлкен табанды күрестерге, тірестерге толы. Тіпті арғы уақытта айтпасақ та, кешегі толысқан, гүлденген КСРО атанған бергі кезеңнің өзінде тең құқылы одақтас республикалар арасында Қазақстан алабөтен қағажуды көп көрген. Мұны екі дәуірді де көрген аға буын жақсы біледі. Осының барлығын қаз қалпында хатқа түсіріп, кейінгі ұрпаққа қазына етіп қалдырып кетсек, ендігі жұмысымыздың үлкені сол дейді жазушы Алдан Смайыл. Енді біздің де көргеніміз көп. Мысалы мен өзім екі қоғамның, екі ғасырдың өкілімін. Кеше кеңес одағындағы жағдай менің көз алдымда. 79 жыл осында неміс автономиясына қарсы жастардың ереуілі шықты жарияла. Бұл 1990-дан бұрын болған оқиға. Ал енді солардың бәрін айту керек қой. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі Астана қалай болды, оның бәрі менің көз алдымда, мен осы жерде болғам. Сол Астана келгенде мен Қазақстан телерадиокорпорациясының осындағы студиясының бас директоры болып жұмыс істеп жаттым. Барлық оқиғаларға араластып, көзімен көріп, президенттің қалай ерлік жасағаны бәрі көз алдымызда. Мен осының бәрін айту керек қой. Сосын соларды жазуға отырдым. Осындай бір өткен кезеңді тарихты қопарып, жинаған архивтердің бәрін қағазға түсіріп, беріп кеткенім дұрыс шығар деп ойлап, сонымен айналысып отырмын. Бүгінгі күн ертеңгі тарих. Біз бүгінгі бағдарламамызда экс-депутаттардың қазіргі өмірі, қоғамға қызметі жайында ой қозғадық. Әрине, алғашқы шақырылымнан бастап сайланған депутаттардың барлығын бір бағдарлама аясына қамту мүмкін емес. Оны мақсатта қылған жоқпыз. Біздің мақсатымыз халық қалаулысы атанған азаматтардың көпшілігі қазірде сол халықтың қамында, елдік мұрат жолында тер төгіп жүргенін халыққа көрсету. Хабарды осы жерден түйіндейміз.